Ажыраған егіздер, екінші серия. Ой, айтсаңдаршы, болды. Мен құжат тапсырып отырмын ғой. Ой, сендердің өздеріңе қарамасаңдар болмайды, е? Қазір өзім қарайыншы. А то айтпайтын түрлерің бар, жоқ қой? Айтатын түрлерің жоқ қой. Қазір өзім қараймын. Ту, апай, айтып тұрмыз ғой, біз егіз емеспіз. Болды, ашуланба, Аяна. Ой, қалай ашуланбайсың, егіз егіз деп қоймадың ғой. А, иә, жарайды, балалар. Егіз емес екенсіңдер, кешірім сұраймыз. Бүгінгі сабағымыз бізде сабақ біткеннен кейін. Иә, бүгінгі күн күшті өтті, иә. Иә, ана апайдың шатасып, өзі ұялып қалғаны ше. Иә, мен де күлкім келіп кетті ғой. Мынау сенің үйің бе? Иә, менің үйім. Ар жақ менің үйім. Жарайды, мен саған анамды таныстырып көрейінші. Екеуміз бірдейміз ғой, атымыз да аттас. Жүрші. Жоқ, мен барғым келмейді. Жоқ, жүрші, өтініш, кеттік. Жүрші, өтінемін. Жарайды. Кеттік, анама таныстырамын. Анашым, анашым, мен келдім. О, қызым, келдің бе? О, қызым, келдің бе? Мен тек қана өзім келген жоқпын. Даяна, қараңыздар. Тура маған ұқсайтын мектепте қыз. Біз екеуміз достасып алдық. Не? Сен Даянасың ба? Қызым, сен Даянасың ба? Иә, мен Даянамын, не болды? Сенің анаң бар ма? Иә, әрине, менің анам бар. Қане, анаңа барайықшы, жүр, кеттік. Сен біздің қызымызсың ғой. Қайдағы сіздердің қыздарыңыз емес пе? Жүр, жүр, жүр. Кеттік. Сіз біздің қызымызды алдыңыз ба? Иә, сіз біздің қызымызды ұрлап алдыңыз ба, не? Сіз ба? Сіз ба біздің қызымызды ұрлап алғаныңыз? Айтыңыз тез. Иә. Кешіріңіздер. Мен өзім жалғыз тұрдым. Менің отбасым жоқ. Сол үшін мен хотя бы бір адаммен тұрғым келді. Сол үшін осы қызды, Даянаны, то есть асырап алдым. Енді біз оны қанша жыл таппай жүрдік, ойлаңызшы. Даяна, амансың ба? Иә, иә, аманмын. Сіз біздің қызымызды ұрлауға дәтіңіз жоқ. Неге именно біздің қызымызды ұрлайсыз? Басқа да қыздар бар ғой. Болды, болды, қоя салайық. Мүмкін, сіз бізбен тұрарсыз? Не? Не үшін? Енді ойлашы, отбасы жоқ. Иә, Даянаға да үйренісіп кеттім. Жарайды, қызым. Сау бол, жақсы бол. Ең бастысы, аман бол. Жарайды. Бізбен тұрсаңызшы. Иә, бізбен тұрыңызшы. Иә, иә, тіпті жақсы. Не, сіздер маған айтып тұрсыздар ма? Иә, зато отбасы боламыз, көп отбасы боламыз. Иә, мен де келісем. Жарайды. Ал ендеше кеттік үйімізге. Вот, бұл біздің үйіміз. Қош келдіңіз. Енді Даянам табылды ау. Иә, қызым, қалайсың жалпы? Иә, менде барлығы жақсы. Маған Алия тәте күшті қарады. Алия? Иә, менің есімім Алия. Келіңіз, отырыңыз, шайға отырыңыз бізбен. Келе ғой, Даяна, Аяна, келіңдер. Иә, қазір біз киімімізді ауыстырып келейік. Достар, біздің осымен сериалымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Енді